тікелей эфирде жаңалықтар. Егіншілікпен айналысатын шаруашылықтар аралдағы ахуалға байланысты жем шөппен қамтамасыз ету жұмыстарын қолға алды. Мәселен, Сырдария ауданындағы Мәдіғажы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 5000 пресс жоңышқа берсе, Жаңқорған Шиелі ауданының еріктілері шөп орымын бастап кетті. Егіс алқабында болып, игі бастаманың куәсі болған облыс әкімі қуаңшылықтан құтылудың қарекетіне кіріскен шаруаларға сәттілік тіледі. Қуаңшылықтан қиналған аралдықтар қолдауға зәру, себебі аудандағы төрттілікті қыстан аман алып шығу үшін 9000 тоннадан астам шөп керек. Облыс әкімі осы мақсатта өңірдегі бірнеше шаруашылықтарды аралап, Арал ауданын мал азығымен қамтамасыз етуге бір кісідей атсалысуға шақырды. Қазір басқа жақтан алуға мүмкіндік болмайды. Тек өзіміздің бар шөпті, бар табиғат беріп тұрғанды жинап алмасақ, жеткеніміз бар болмайды. Сондықтан қазір ұйымдастырып осыларды жаңағы арал жақты көмектесу керек. Біз енді мына күріштіктің ішіндегіні жылда орылмайды. Биыл сол азаматтарға айтып тұр, түгел қалдырмай орында, біз қосымша ақша төлеп жатырмыз. Қазір осы кісілер істеп жатқан барлық шаруашылықтар қазір ақша емес, сіз работаетесіз на облыс, на арал деген. Келістік қой. Мәдіғажы шаруа қожалығы алғашқылардың бірі болып, қуаңшылықтан қиналған аралдықтарға қолжетімді бағада 5000 пресс жұмысқа жіберді. Алдағы уақытта тегін шөп орып алуға мүмкіндік жасамақ. Шөп пресс апардық. Біз мына Қызылорда қаласына 45 километр жерге 809-дан беретін болсақ, 450-400 километр жерге аралға да сол бағамен апарып бердік. Азаматтарымыз бірге қосып, тиетіп, түсіртіп бердік. Бір машина үлкен жем бердік. Осы қаланың нарқымен бірдей қып 70 теңгеден. Оның бәрі осы елдің ауыз біршілігі, тәуелсіздігіміздің арқасы, осы мемлекетте қызмет істеп жүрген басшылардың үлкен үлесі бар. Соны ұйымдастырып, халықтың халыққа атқарылатын еңбектерін бағалау. Біздің жоңышқаны аралға апарып берген жем шөбіміздің бүкіл транспортный расходын мемлекет көтерейін деп жатыр. Ол үлкен көмек. Өйткені біздің жол шығынымыз болмайды деген сөз. Атқарған қызметімізді осы жердегі бағамен сол жаққа апарып беруімізге мүмкіндік туады. Шаруашылық биыл жалпы көлемі 2840 гектар жерге дән сеуіпті. Оның 1900 гектары негізгі дақыл күріш болса, 200 гектарына жазық бидай еккен. Сондай-ақ алқапта мал азығына қажетті жоңышқа жайқалып өсіп тұр. Қазіргі сәтте бидай мен жоңышқаның орымы басталып кетті. Қуаңшылықтан зардап шеккен аралдықтарға Жаңақорған Шиелі Қармақшы аудандарының шаруаларда көмек қолын созуда. Еріктілер егіс алқабына келіп, шөп оруға білек сыбана кірісіп кетті. Олар жатын орынмен және ас ауқатпен толық қамтамасыз етілген. Міне, қазақылықтың қаймағы бұзылмаған сыр өңірі осындай қиын кезеңде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жұмыла еңбек етуде. Әкім Жолтаев, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.